Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын! Міне, алдарыңызда «Жақсы адамдар» әні, домбыраны бір күнде тартуға арналған, міне, бірінші, екінші, үшінші бөлімі. Барлығы, міне, дайын тұр. Мына сандарды тек санап табасыздар. «Жақсы адамдар» әні, міне, төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші бөлім, бір күнде тартуға арналған. Міне, осындай сызба, сандары дайын тұр. Міне, қай сандарды басатыны мына жерде көрсетіліп тұр. «Жақсы адамдарым» қайырмасы, қазақ осы әні, міне, сөздерімен дайын. Міне, мына жақта қай перне басатыны. «Мен қазақпын» әні сөздерімен дайын. «Мен қазақпын» жалғасы. «Аягөз, қайда барасың» әні, міне, дайын тұр. Қазпошта арқылы жібереміз. Тапсырыс берсеңіздер, Қазпошта арқылы өз қалаларыңызға келеді. Міне, қайырмасы. Ең бастысы, осы сызбаны алу арқылы домбыраны бір күнде тартып кете аласыздар. 100% кепілдік. Үйренуге өте оңай. Міне, барлығы дайын, тек дайын нәрсені тартасыздар. Бұл жерде ешқандай жаңа қиын нәрсе жоқ. Тек дайын нәрсені барасыздар да, мына жерден басып отырасыздар. Барлығы дайын. Бас бармақпен тартасыздар, алғашқыға үйренуге оңай болу үшін. Міне, барлығы жазылып тұр. Мына жерде бас бармақпен шерту арқылы тартамыз. Саусақтың атаулары, міне, барлығы дайын. Дайын нәрсе, міне, тартуға. Бір ән болса да үйреніп алсаңыздар, міне, туған күнде, міне, қонақ келгенде тартып беруге болады осылай. Кімге жіберейін? Ал жазып жіберіңіздер. Тапсырыс беру үшін профильде номер тұр. Сол WhatsApp номерге міндетті түрде заказ беріңіздер, жақсылап данныйларыңызды жазып.